саяси жүйенің салдарынан қуғынға ұшырап, жазықсыз жапа шеккендердің есімі өшпек емес. Атаулы күні Қармақшы ауданы Дүрінқара ауылында қуғын сүргін құрбандарына арналған ескерткіш ашылды. Өткен күннің сұмдығы тарих қатпарында қатталды. Қазақ халқының асылдарын қынадай қырған зобалаңда облыс бойынша 4000-нан астам отбасы қуғынға ұшырап, 400-ге жуығы ату жазасына кесілген. Солардың сапында осы ауылдың арыстай азаматтары да бар. Тарихтың ақтаңдақ жылдарының тас белгісіне олардың есімдері қашалды. Ахмет Тұрғанбаев, Тыныштыбай Жайшылықов, Жұқа Төребаев, Сүйіндік Бекмұрзаев. Бұл азаматтар қазақ халқының басына қара бұлт үйірілген тұста елге егіп бас көтергендіктен саяси жүйенің құрбаны болды. Десе де ерлік істері ұрпақ жадында. 12 тонналық алып тастағы ашалған арда азаматтардың есімін ұлықтау бүгінгі буынға артылған абыройлы міндет екенін көрсетіп тұр. Тұрғанбаев Ахмет деген халық жауы атылған сол зұлмат заманның құрбаны болған атаның шөбересімін. Сол кісілердің архивтегі мұрағаттағы іс құжаттарын тексеру барысында ішінен осы 4 адамның аты шықты, атылған осы ауылдың тұрғындары. Солардың барлық құжаттарын мұрағат қорынан алып зерттеп, осындай ауылға өскелең ұрпаққа үлгі болсын өнегелі істерін әрі қарай жалғастыру үшін біз қазіргі таңда осындай ұлықтау шарасын жасап жатырмыз. Тарихтан тағылым, өткенге тағзым. Ескерткіштің ашылу рәсімінен соң көпшілік ауыл орталығына жиналды. Мақсат саяси жүйенің салқыны салдарынан қуғынға ұшыраған жандардың ерлігін тек тас тұғыр төңірегінде ғана емес, былайғы сәтте де ұрпақ санасынан өшірмеу. Бұл жолда ұлтымыздың басына қаншама қара бұлт төнгенмен, миллиондап қырылғанымызбен ұлттық рухымыз мұқалмағанына тәубе қыламыз. Сондықтан да өткеніміздің тағылымын ұмытпау бүгінгі бізге сын. Қасіретке толы қуғын сүргін жылдары халық жауы деп атылғандардың жақындары да жазасыз қалмады. Арыстардың әйел бала шағалары сол кездегі қатаң режимдегі Алжир, Карлак, Степлак лагерлеріне айдалды. Осы жан түршігерлік кезеңнің ақиқатын аудан өнерпаздары театрландырылған қойылым арқылы жеткізді. Бәріңді де сендерді тапқан ана бар. Аңқа сенер адам деген дүниеде қалса, анамның ақ сүтімен, артымда қалған сәбиіммен ант етемін. Менің ерім жау емес. Тоқта! Тұрыңдар! Отырыңдар! Мүмкін ән салып берсін, алып кетіңдер! Кешегі ашаршылықта, соғыста, жаңағы қуғын сүргінге ұшыраған бабаларымыздың рухын көтеру бұл үлкен біздің қазақ халқына тән, біздің ұрпаққа беретін тәрбиесі көп. Мына жастар айналамызда тұрған, мінекей осы ата бабасының қандай болған, елін қалай қорғаған, жерін қалай қорғаған, бабаларымыздың атын шығару мына өскелең ұрпақтың міндеті. Сұрапыл сәттің салқынын ұмыту әсте мүмкін емес. Бүгінгі бейбіт күннің бақыты үзім нанға үздіккен ұл қыздар мен өмір үзілсе де үміт үзілмеген бабалардың қанымен келді. Енді соны жанымызбен сезініп, елдіктің тұғырын теңселтпеу ләзім. Елдес Әбілда, Бөгенбай, Авасил, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.